Хей, барлықтарыңызға сәлем, достар! Сендермен бірге Біргеміз арнасы. Иә, достар, көптен бері видео шықпай кетті. Ал мен бүгін сіздерге, яғни қалай мен мигалкасын қалай қосу керек екенін үйрететін боламын сіздерге. Ол үшін мынандай сондай приложение керек болады. Яғни сіздер оған басып кірсеңіздер, өйстіп кіресіздер және де «Старт» деген болады, соны басасыз. Осы жерден любой біреуін таңдайсыздар да. Мысалы, мен қазір так, осыны таңдаймын да, үстін басамын. Көргенде, көріп тұрғандарыңыздай, осылай үшеуін таңдап, біреуін бассаңыз, сіздерде сондай, қалай айтсам болады, в общем, жаңағыдай мигалка ойнайды. Яғни, достар, комментарий қалдырып, қандай видео шығару керек екенін комментарийге жазып, лайк басып, подписаться етесіз. Сонда мен алда өте челлендж өткізетін боламын. Сол кезде менімен бірге менің ең алғашқы видеоларымды көретін боласыздар. Сенімен бірге болған Бірге арнасы. Қош, сау.